Серік Негимов, филология ғылымының докторы, профессор, Қазақстан Республикасының білім беру ісінің үздігі, Қазақстан әлеуметтік ғылым академиясының академигі, 400-ден астам ғылыми еңбектің авторы. Әке-шеше туралы айту әрбір ер азаматтың, ұл-қыздың көкейтесті арманы болу керек. Адамды тәрбиелеуші өмірдің бейігіне, өмірдің жолына бағыттаушы ақылман, бұның бәрі әке-шешенің арқасы. Шалақының бір сөзі бар: Мекке менен Мәдина жолдың ұшы алыс сапар дейді ғой барған кісі. Ата менен анаңды құрметтесең, меке болып табылар үйдің іші дейді. Міне, ата-ананы қадірлеу, ол әлімсақтан бері Мұхаммед пайғамбарымыздың хадистерінде де солай айтылған: ата-анаңды қадірле, құрметте, ардақта. Ата-анасын қадірлемегендер қор болсын, қор болсын, қор болсын деп айтылған Мұхаммед пайғамбардың хадистерінде. Міне, сондықтан да адамның баласының ер жетуі, өз қолы өз аузына жетуі, мына өмірде, тіршілікте жақсы жол, жақсы азамат болуы, елдің мәдениетіне, елдік қасиеттерді игеруге, меңгеруге бұл ата-ананың еңбегі ерекше. Қазір мен 69 жасқа шықтым. Қазір сәт сайын, сағат сайын сол әке мен шешем ылғи жүрегімді тебірентеді. Анамыз, менің анам Күлзипа Жапар қызы, 1927 жылы туған. Енді олар аштықты, соғысты, одан кейін соғыстан кейінгі қалқыр жұмысына көнтіне араласқан, сөйтіп жаңағы денсаулығын берген. О заманда айтатын, біз сол таң ата, таң сібірдей бергенде үйден шығамыз, 18 шақырым да бір жота, төбе бар, қыр бар, соған барамыз, егін егеміз, соқа жыртамыз, соқа сүйреміз, соқа жыртамыз деп айтып отыратын. Одан кейін түн ортасында келіп, диірменді тартып отырып, бидай тартып, біздерге нан пісіріп, жаңағы сондай тіршілік кешті. Мен өзі отбасында, менің өзімнен кейін үш інім, бір қарындасым бар. Осыларды балаларды тәрбиелеу бәрі қалқо жұмысы, одан кейінгі үй іші тірлігі дегендей сол бәрі шешеміздің атқарғаны. Шешеміз енді ерте қайтыс болды. Өте былай сұлу адам болатын, сұлу өңді адам болатын. Арасында сол дударайды айтып отыратын, дударай Мәриям Жагор қызының кесте тігетін. Одан кейін сол денсаулығының нашарлығына байланысты 1982 жылы дүниеден өтті. Мінез жұмсақ болды, мейірбан болды. Ана деген солай ғой енді. Ал енді әкем туралы айтатын болсам, менің әкем 1909 жылы туған. 1992 жылы көктемде дүниеден озды, 83 жасында. Мінезі салмақты, сабырлы, салихалы, көп сөйлемейтін, сөйлегенде саңқылдап шығатын даусы. Сосын әр сөзді, әр ойын түйіп-түйіп айтатын. Мен осы күні сол әкеме қызығам, соның шіркін сөз саптасы да айрықша болатын, ой толғау да айрықша болатын. Сосын мына өмір туралы, тұрмыс туралы, тіршілік туралы пайымдаулары да терең, өзгеше болатын әкеміз. Ол кісі құрғақ сөз айтпайтын, бәрі мазмұнды, мағыналы. Әсіресе елге жақсылық жаса дейтін. Осы жақсылық жаса, жақсылық қыл, жақсылық істе дегенді көп айтып отыратын.
жақсылық жасасаң бір жақсы табақ тартылады. Саған да сол олар жақсылық сыйлайды. Олар да саған жақсы табақ тартады. Табақ деген сөз ең негізі тірек сөз болатын. Табақты айтатын, жақсы табақ тарт. Халқыңа, ұлтыңа, ортаңа деп айтып отыратын. Сол ылғи жақсылық жаса. Әкеміздің айтып отырған даналық сөздері, ақыл кеңестері әрқашанда бізді қолдап қуаттандырып отырады. Бірде сол кезген шаруаны істеу үшін, кезген шаруаны бітіру үшін адам жаңағы сол күнделікті әрекет жасау керек. Солай ғой. Күнделікті әрекет. Бірден бәрін қопарып тастай алмайсың, ол анық нәрсе. Сонда әгі мысқалдап еңбек ету, мысқалдап өрге ұмтылу. Адам білім жинасаң да, шаруа тындырсаң да, сол мысқалдап болады ғой. Сол жаңағы сондай шақтарда бұландай мақал айтатын. Ұрған өтпейді түрткен өтеді, құйған өтпейді бүрккен өтеді. Кезген нәрсе жаңағы сол біртіндеп істе дегені ғой енді бұлай. Біртіндеп жаңағы. Соның бәрі бір өмірдік қағидамызға айналды. Сөйтсек, бұл әрғай айтатын тамшы тасты жарады, күшпен емес, көп тамып, адам ғалым болады, күшпен емес, көп талып. Ол кезде біз түсінбейтіміз. Сөйтсек, жаңағы әрине жаңағы бір керемет ұлағатты сөз. Соны мына қазақтың сөзінің бәрі терең, өзі терең. Тарихы да қажап. Өте-мөте мына ауыз әдебиетін жақсы білетін. Мақал мәтелдер айтып отыратын, өте сирек мақал мәтелдер айтып отыратын. Сосын ертегілер, мысалдар, тәмсілдер айтып отыратын. Әкемнің бір жақсы екі қасиеті болды тағы да. Енді былай қазақтың жалпақ тілін жақсы білетіндігі, екіншісі жаңа қырағылығы. Мынау 1932 жылы біздің Малтай деген ағамыз болды, туыс ағамыз. Орташа адам, өзі мәрт болған, енді орташа малы бар, өзінің бәрі мал ұстайды ғой. Өзінің жағасы, біз Сілет өзінің жағасында тұрдық. Тоғайлы жер, сулы жер. Енді ол кейде бір күндіз түскі уақытта құлын сойып жейді екен. Бұрынғылар малы көп, құлын сойып, бәрі көп. Адамдар шақырып, соғысының баласы Қабдуали деген болған. Қабдуали 34 жаста, 32 жылы балашағасы екі ұлы болды. Сол екі ұлына киім кешек алу үшін, қағаз қалам алу үшін Қызылтауға барады. Қызылтауға барып бір сиыр сатып тұрған кезде милициялар келіп, жаңағы малын тартып әкетеді. Енді малын тартып әкеткен енді өз малы ғой, адал малы. Ол кісі соңынан жүгіреді. Содан бұны ұстап түрмеге салып тастайды. Содан кейін байдың баласы жаңа банды деп сол қуат күн көрсетпейді. Содан біздің анау Көкшетау облысы Уәлиханов ауданы мына жақтан бір таулы тасты жерлерге барып жасырып жатады. Сол күні менің әкем қасында екен. Сонда ана Қабдуали айтады, 34 жастағы керемет ордабұзар жігіт, еңгезердей бойы 2 метр екен. Бүгінгі түн кәдік, сен үйленбеген жігітсің, сен ауылға қайт деп сол күні түнде жаңағы басын шабады совет милициясы. Сол аудан қалып кетеді, прокурорға алып барады. Әлгі шабармандар прокурор ренжіпті дейді. Мынандай басты, мынандай керемет жап жас, керемет батыр жігітті неге тірідей түсірмедіңдер деп. Содан әлқалы енді ол кісінің екі баласы осы жүзге келіп, біреу жүзге келіп, Тәуекел деген ағамыз жүзге келіп, осыдан екі жыл бұрын қайтыс болды. Одан кейін екінші баласы Шияп деген омбының педучилищесін бітірген, осыдан 5-6 жыл бұрын қайтыс болды, 90-ға келіп. Содан 62-63 жылдары мынау енді соғыстан кейін жаңағы қайтадан бүкіл ел шаруа қалпына келтіру, халық жұмысы. Содан кейін 62-63 жылдары ашаршылық кездерінде кеткен ағайындарын ауылға шақырып, ауылға қоныстандырып, одан кейін жаңағыдай
мезгісіз мерт болғандарды сүйегін жаңағы елге келіп қою. Содан мен ауылдан молласы бар, үлкен ақсақалдар бар. Жаңағы бір Жуан Төбе деген бір таулы жер, біз тау дейміз енді, төбе ғой. Сол жердегі әбден топырақ жер өсіп кеткен, шөп өсіп кеткен, кәдімгі жермен тып-типыл сонда келіп, мына жерді қаз деп сүйдіпті. Мына жерді қаз дегенде басы жоқ. Жаңағы біздің Қабдуалидің сүйегі шыққан. Міне, қырағылды деген. Қырағы болады сұмдық. Бүкіл бәрі елдің барлығы менің әкемнен ақыл сұрайтын жаңағы. Енді екінші қырағылығы біздің үйдің бір бұзауы болды. Бұзау кезінде жоғалып кетті. Содан бір күні әбден 3-4 жыл өткен, 4-5 жыл өтіп кеткен бе, бір мал қора енді бір сапқозда 30-35 мың қой болды білесіздер. Бір сапқозда 2 мың жылқы болды. Сиыр енді 700-800 сиыр. Содан бір қораның қасынан бір сиыр зу өтіп өте шыққан кезде менің әкем жалт бұрылып, мынау баяғы менің бұзау кезінде жоғалған деп барып үйге алып келді. Елдің бәрі қайран қалды. Анаң жүрісінен танып қойған. Сонда бұны қырағылығы, қазіргі ол қырағылықта мысалы біздерге керек. Біз енді қазір қырағы болуымыз керек. Сергек болуымыз керек. Жақсы сөз айтуымыз керек. Енді үшінші бір қасиеті әкемнің мына жылқы болсын, сиыр болсын, қой болсын. Ол елдің барлығы дүниеден өткенше бір рахаттанып отырып шай ішкенін, ет жегенін көрген жоқпын. Шай ішіп отыра бергенде жүгіріп келеді, Нұға дейді. Менің әкемнің аты Нығметолла. Нығметолла дегенде ел айтпайды, Нұға дейді, неғым дейді. Нұға, ана жылқым ауырып тұр, сиырым ауырып тұр. Оны қолма-қол жаңағы мал бола ма, болмай ма қолма-қол айтады. Сосын жаңағы хирург, оқымаған адам енді бұрынғы қазақтың емшілік қасиеттерін меңгерген ғой, өз бетімен дәрі жасап отыратын. Біз қайран қалып өз бетімен дәрі жасап отыратын, бірдеңе араластырып бәрін жаңағы жасап отыратын, өзі мынау ауылдағы мал дәрігерлеріне көмекші болып жұмыс істеді. Санитар дейді мал дәрігеріне. 17 сәуір күні кешкі сағат 9-ға 15 минут келгенде дем үзілді. Сонда соның алдында 3 сағат бұрын ауылдың бір кісісі келіп, үйдің алдындағы үйдегі веранда ғой, веранда дейміз, веранда ауыз үйге кіргізіп, әлгі жылқысын қару көп болған екен, соны емдеп берген. Міне емшілігі, мен ойлаймын, өмір бақи бұлданбаған, өмір бақи өзі еш уақытта бірдеңе дәметпеген, әйтпесе жаңағы сол кісінің егер сол бұлдайтын болса, істеген ісін, емшілігін бұлдайтын болса, шалқыған бай болар еді ғой. Ол кісі айтатын, еш уақытта адамның жақсылығы ұмытылмайды. Еш уақытта адам баласының жаманшылығы ұмытылмайды. Ел деген таразы, халық деген би, бұл ұмытылмайды. Сондықтан еш уақытта мына жарық дүниеде жақсылық істегенге, адамшылық жасағанға жетпейді дейді. Содан кейін жас кезімізде мынау ауылдың үлкен кісілері атпен жүреді ғой. Атпен келе жатқан кезде жүгір бар. Ана ақсақалды аттан түсіріп ал деп, біз сол ақсақалды аттан түсіріп алатынбыз. Атын байлайтынбыз. Бұлай қолтықтап түсіретінбіз. Қолтықтап мінгізетінбіз. Міне осының бәрі тәрбие. Сонда бір ғажабы ауылда бір ақсақал сол ауылдың биі болатын. Сол ауылдың ақшысы болатын. Сол ауылды да артық бейберекет сөйлейтін адамдар болмайтын. Бұғауыз сөз болмайтын. Осындай бір жанашыр ақсақал бар. Сондықтан да мынау адам өткенге көз жіберіп, сол өзінің әке шешеңді еске алу, солардың айтқан сөздерін еске алу, соның өзінің күнделікті әрекетінде, қимылында соны пайдаланып отырсаң, бұл ғажайып нәрсе. Біз бәрін білеміз. Абайды да, Шәкәрімді да бәрін оқығанбыз.
бірақ сол білген білімді қолдана білу. Сонда әкешінің айтқандарын кейінгі жас ұрпақ, жас жеткіншек өзін қолдана білсе, ол жақсы толық азамат болады.